Ер үйдің егесі, әйел шегесі дегенмен, қыз келіншектер қазақ қоғамында маңызды мәртебеге ие. Өскеменде аймақтың экономикалық дамуына үлес қосып жүрген әйелдердің орнын айшықтауды көздеген үлкен көрме өтті. Онда ошақтың отын өшірмеген, шаңырақтың шамшырағы қыз келіншектер бас қосты. Дүйім жұртқа жоспар жобаларын баян қылды. Шараға Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек қатысты. Еліміздегі экономикалық белсенді халықтың жартысынан астамы әйел адамдар. Күлжан Шөкеева тап осы топтың белсенді өкілі. Ол кондитерлік цехтің басшысы. Осы кәсіппен айналысқанына 13 жылдан асты. Қазір тағамның 150 түрін шығарады. Жұмысымыз жақсы жатыр. Әйелдер ассоциациясының көмегімен, дамудың көмегімен кредит алып, жаңадан цех салдық. Жақсы оборудование алып жатырмыз. Қазір 70-80 адамға жұмыс беріп отырмыз. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасарына осы және басқа да әртүрлі бағыттағы жобалар көрсетілді. Олардың барлығында негізінен әйелдер еңбек етеді. Бауыржан Байбек нәзік жандардың ел дамуындағы үлесін атап өтіп, отбасылық құндылықтарға тоқталды. Сейчас доктрина партии разрабатывается. Қазір партияның доктринасы әзірленіп жатыр. Жаңа құжатта отбасы құндылығына көп көңіл бөлінген. Отбасы институтын қолдап дамытуымыз керек. Жанұя ол шағын мемлекет. Осыны назардан шығармауымыз тиіс. Еліміздің өркендеуінде және экономиканың өсуінде сіздердің еңбектеріңіздің үлесі зор. Бұдан соң Бауыржан Байбек Етнауылда өткен аймақтық фестивальге қатысты. Шара Халықтар бірлігі мерекесіне орай ұйымдастырылған. Түстен кейін Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек Семейге барды. Қаладағы жиһаз жасайтын фабриканың жұмысымен танысты. Мұнда 48 адам жұмыс істейді. Айына 400 жоғарғы сапалы ағаш жиһаздарын дайындауға қауқарлы. Артынша халыққа медициналық қызмет көрсететін диагностикалық орталықта болып, дәрігерлер ұжыммен кездесті. Орталықта Семей сынақ полигонынан зардап шеккен халыққа жоғарғы дәрежелі медициналық көмек көрсетіледі. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Фермеке Маңғазы, Ержан Жақып, Анатолий Тернов, Қазақстан ұлттық арнасы.